Ұлттық арна араласқан соң мәселе шешілді. Қарағанды облысының Талда ауылында жаңа мектеп салынатын болды. Бұған дейін балалардың қабырғасы қақырап, іргетасы сөгілген мектепте оқу жатқанын айтқан болатынбыз. Темір құрсаулардың көмегімен ғана тұрған білім ордасының орнына жаңа ғимарат салу үшін жер бөлінді. Өңірдегі тілшіміз Руслан Нұрланұлы толығырақ айтады. Қауіпті екендігі біліне бастады. Мектепте мынау жоғарыда бетондар түсіп, қабырғалары ашылып деген сияқты. Мектептің 2005 жылдан бастап қабырғасы қақырап, іргетасы сыр берген. Сол кезде қауіпсіздік үшін айналдыра темір құрсаулармен тартып қойыпты. Олар да түгел босап, былықсылық етіп тұр. Қазір мұнда 150 оқушы, 70-ке жуық мұғалім жандарын шүберекке тиіп сабақ өткізуге мәжбүр. Бізге білінбейді. Бірақ басқа кісі бізге айтты, ол қауіпті, өте қауіпті жағдай тұрған. Біз басында бұл білмеген соң үрей болмаған, естігеннен кейін кішкене нете бастадық, қорқа бастадық. 33 жыл бұрын іргетасы қаланған мектептің әу баста жері дұрыс таңдалмаған, бұрын қазан шұңқыр болған аумақ дұрыс нығыздалмаған. Мектептің жерге төмен түсуіне байланысты ортасынан жарылып, кәдімгідей үлкен қауіпті жағдайда екендігі біліне бастады. Төменнен фундаменттардың құлап жатқандығы білінді. Қазір енді мына жерден бізге жаңа мектеп салынайын деп жатыр. Балаларымыз үшін, барлық ауыл үшін қуанып жатырмыз сол мектепке. Тек былтыр ғана білім ошағына техникалық сараптама жүргізілді. Мамандар ғимарат 70%-ға дейін апатты деген техникалық қорытынды шығарған. Құжатта мектеп түгел бұзылуы тиіс деп жазылған. Ауылда қазір жаңа мектептің құрылысы басталды. Ол үшін елді мекен орталығынан жері бөлінген. Алдымен орны тегістеліп, инфрақұрылымы тартылады. Білім ошағының құрылысы келер жылдың 1-ші қыркүйегіне дейін бітуі тиіс. Жұрттың жанайқайынан соң болашақ мектептің орны белгіленіп, шұғыл жер комиссиясының қорытындысы шықты. 200 орындық жаңа білім ошағының құрылысына деп қажетті қаражаттың алғашқы бөлігі берілген. Мектеп ғимаратына 1 миллиард 537 миллион теңгеге құрылыс басталды. 200 орын мектебіміз келесі жылдың 42-ке дейін тапсырыс келісімшарт бойынша келісімі бар. Бұл мектеп 2022 жылға 300 миллиондай бөлініп отыр. Осылға. Жаңа білім ошағы бой көтергенше ескі ғимарат жіті бақылауда болады. Көңіл алған ата-аналар мектеп сапалы салынып, мерзімінде тапсырылуын тағатсыз күтіп жүр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.